Қызыл жар, жерің сәнді, сөзің нәрлі, елің әнді. Қазақ әнінің туын тіккен ордалы мекені осы өлке. Қарасаң, көз талатын алтын дәнді алқаптан дүлдүл шешенде, көсемде өткен, қожа берген жырау, шал ақын, Толыбай сыншы, Нұркей, Сегіз сері, Нияз сері, Ақан сері, Үкілі Ыбырай, Сейітжан сал, Мұстафа сынды сал серілер туған халқын балқытатын әнмен, шалқытатын жырмен қанаттандырған. 90 түрлі құбылтып әнге салып, тыңдаушының бойын өнердің құдіретімен қорғасындай балқытқан. Аралап талай жердің дәмін таттым, Қосалабайдың көлге табала қақтым, гәггу-гәггигай. Бекзат өнердің бекзадалары, кезіп өткен Сырымбеттің сырға толы тауы, Жекекөлдің малға жайлы ауа, әсем табиғаттың әсері, сал серлердің кеудесін керініп ән боп аспанда қалықтап жүр. Құлантайға дес бермеген, құлагердей желде есіп, алпыс қас, 100 үйректі бір күнде ілген, көкжендеттей бауырын жаза кең сахарада әуелеп ұшса керек. Ормияның келмейді, қалжылдамай, жігіт сұлу көрінбес, қарыша алмай, ой.